Бұл уақытта ұлттық банк базалық мөлшерлемені 9% деңгейінде қалдырды. Бұл туралы реттеушінің баспасөз қызметіндегілер хабарлады. Дерекке сүйенсек, ставка дәлізі 1.1 базистік пунктке дейін қысқарды. Сәйкесінше, қаржы нарығындағы өтімділік операцияларының пайыздары да өзгерді. Дәлірек айтқанда, қаржы ұйымдары қолма-қол ақшаны 8%-бен өткізіп, 10%-бен алады. Реттеуші бұл құбылысты нарықтағы жағдайдың тұрақсыздығымен байланыстырды. Елдегі EBIT жағдайда инфляцияға әсер еткен. Қарашада құнсыздану көрсеткіші 7.14%-ді құрап, ұлттық банктің межелі дәлізінен асып кетті. Азық-түлік секторындағы баға инфляциялық процеске ықпал етуде. Астықтың халықаралық нарықтағы құны 4-ші ай қатарынан өсіп барады. Азық-түлік бағасы қарашада орташа алғанда 10.18%-ға дейін қымбаттаған. Әсіресе қант пен күнбағыс майының бағасы өскен. Сондай-ақ халықтың тұтыну сұранысы мен табысы азайды. Ал желтоқсан айында жылдық инфляция 7.13 пен 7.15% болуы мүмкін деген болжам бар. Келесі жылдың соңына қарай инфляция 4-6% ішінде болуы мүмкін. Базалық пайыздық мөлшерлеменің өзгерсіз қалғаны дұрыс па, бұрыс па? Бұл сұраққа сәлден соң сала мамандары жауап береді. Сіздерде пікір білдіріп, тақырыпты талқылауға қатыса аласыздар. Бүгінгі сауал қазіргі экономикалық жағдайда базалық пайыздық мөлшерлеме қандай болуы тиіс? Бірнеше жауап нұсқасы бар, қазіргіден едәуір төмендету қажет. Осы қалпында қалғаны дұрыс және одан да жоғары болғаны абзал. Сіздер осы нұсқалардың бірін таңдап, өз пікірлеріңізді қалдыра аласыздар. Ол үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, төменде тұрған QR-кодты сканерлеңіз, ол бірден сізді біздің әлеуметтік желімізге жолдайды. Сәйкесінше, сіздер өз пікірлеріңізді білдіріп, атсалыса аласыздар. Белсенділік танытып отырыңыздар. Ал мен ақпарат үшін айтайын, Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің ішінде базалық пайыздық мөлшерлемесі ең жоғары ел Қазақстан. Бағана айтып өткенімдей 9%. Одан кейінгі орында Беларусь, оны мына сызбадан көре аласыздар, және Қырғызстана 5%, Ресей мен Арменияда 4.125%. Байқасаңыздар, біздің елдегі базалық пайыздық мөлшерлеме жоғары. Осыған қатысты бірқатар сарапшылар ақша несие саясатын қайта қарап, базалық мөлшерлемені төмендету керектігін айтқаны. Бірақ ұлттық банк бұл жолы да ешкімге құлақ аспай, сол деңгейде қалдырды. Экономика үшін, жалпы қазақстандықтар үшін оның қандай салдары немесе оң әсері бар? Базалық пайыздық мөлшерлеме дегеніміз не? Қарапайым тілмен түсіндіруге тырысамыз, ол үшін сала сарапшыларымен таныстырайын. Бізбен скайп арқылы байланыста Жалғасбек Ақболат, экономист және Әділет Бағдат, кәсіпкер. Қаржыгер, сәлеметсіздер ме? Сұхбатымызды бастамас бұрын ең алдымен халықтың пікірін біліп алсақ, олар жалпы базалық пайыздық мөлшерлеме дегеніміз не? Білем екен? Тыңдайық. Базалық мөлшерлеме ақша шығар жинайтын жинақтау қор емес па? Бұл не сұрақ бұл сонда? Білмеймін. Не пенсияның ма, ненікі? Бірінші дейсің, базалық мөлшерлеме. Кесінді жағып, жалақы сондай шығар, пенсия. Бұл енді егер еңбекақыға байланысты болса, ең төменгі еңбекақының мөлшерін айтады деп есептеймін. Келісімшарт бойынша жұмыс жасағанда соның көлемінде жалақы тағайындалады. Базалық мөлшерлеме? Жоқ, білмеймін. Білмеймін екен, оны базовая ставка дейді. Бір теңгеге ставка қою керек шығар, может, ақшаңды еңдетіп, кепілге қою керек, сондай мағына шығар енді. Білмеймін мен, жоқ, базовая. Білмеймін мен. Қор ғой ол база деген. Білмеймін. Наверное, халық, мәселен, бір кісінің доходын есептеу сол дүние шығар. Өңгісі бәрі қосымша комиссиялары деймін, қоғам зорша. Жан жақта қосады нешен. Өзі де кредит 5% болса, ол сізге айналып келгенде ол 10% болады. Сол жаңағы базовый дейші 5% айтады. Байқап қарасаңыздар, халықтың пікірі мүлде базалық пайыздық мөлшерлеме не екеніне білмейді және сәйкес келмейді жауаптары. Бұл енді түсінікті дейді, көні қаржылық сауаттылыққа байланысты. Жалғасбек, осы орайда біз көрермендерімізге жалпы осындай тұрғындарға түсіндіріп өтсек, базалық пайыздық мөлшерлеме дегеніміз не қарапайым тілмен? Оның халыққа қандай әсері бар? Жақсы,
Жалпы, ең бірінші түсіндіретін болсақ, кезірген қаржы үйімі болсын, кезірген бір жұмыс жасайтын мекеме болсын, өзінің жұмыс жасау процесінде қолданатын инструменттер бар. Мәселен, делік, агрономның өзінің инструменті комбайндар болуы мүмкін. Мысалы, басқа азаматтар үшін, тамақ жасайтын азаматтар үшін белгілі бір құрал жабдықтар болуы мүмкін деген секілді. Тура сол секілді қаржы нарығында оның ішінде орталық банк, біздің ұлттық банктің өзінің инструмент ретінде ол базалық мөлшерлемені қолданады. Оның негізгі мақсаты неде? Ұлттық банк ақша кредит саясатын дейтін, жалпы мемлекеттің өзінің белгілі бір экономикалық жағдайларға байланысты ұстанатын саясаты бар, яғни қолданатын шаралары бар. Сол шараларға сәйкес оның бір тармағы, яғни инструменті шығады, ол базалық мөлшерлеме. Базалық мөлшерлеме дегеніміз не? Базалық мөлшерлеме ол банктер арасындағы тиімді сауда, яғни ақшаның қарым-қатынасына қолайлы жағдай жасайтын инструмент болады. Мәселен, мысал ретінде көрсететін болсақ, белгілі бір бізде орталық банк бар, ол Қазақстан Республикасындағы ең бірінші банк, одан кейін екінші деңгейлі банктер бар. Солардың арасындағы жалпы ақша айналымын дұрыстау және де олардың барлығы тиімді жұмыс жасау барысында базалық мөлшерлеме қолданады. Және де негізгі мақсаттардың бірі базалық мөлшерлеменің ол инфляцияның деңгейін өзіміздің жалпы белгіленген мақсатқа сәйкес ұстап отыруда. Өйткені біз білеміз, қазіргі кезде инфляция көптеген мемлекеттер үшін өте бір әлемдік былай деңгейде бір проблемалардың бірі болып отыр. Себебі инфляцияның салдарынан мысалы бағалардың жалпыға бірдей өсуі пайда болады. Тиісінше жинақтардың құнсыздануы алып келеді, инвестициялық ынталандыру әлдеқайда төмендеп кетеді, және де жалпы кез келген мемлекеттің ұлттық валютасына деген сенімділік төмендетеді. Ал базалық мөлшерлеме бұл ретте инфляция деңгейін төмендетуге және де ұлттық валютаның жалпы нығаюына қолайлы жағдай жасайды. Яғни бір сөзбен айтқанда базалық пайыздық мөлшерлеменің әр қазақстандыққа қатысы бар, оны әр адам білуі тиіс. Себебі ол бағаға да жалпы инфляцияға тікелей қатысты. Енді бір қатар сарапшылар ұлттық банк базалық мөлшерлемені төмендетуі тиіс дегенді айтты. Орталық банк ақша несие саясатын қайта қарау тиіс пе? Жалпы базалық мөлшерлеме қандай деңгейде болғаны дұрыс? Негізінде ұлттық банктің жалпы берілген мәлімдемесіне сәйкес бір қатар пункттерді айтып өтті. Ең бірінші пункттердің бірі ол қазіргі кездегі әлемдік нарықтағы тұрақсыздық, яғни нақты бағдарлай алмауымыз. Екіншіден, мұнай бағасына дейтін жалпы қазіргі кездегі құбылмалылық, әрине көп сарапшылар айтуы мүмкін бұл сөзіне байланысты. Қазіргі кезде Brent мұнайының бағасы көтерілді ғой едәуір, алайда ол тек қана вакцинациядағы бір хабарға байланысты, яғни вакцинация табылды деді, әлі ол бүкіл азаматтарға қолданып бастаған жоқ, сол себепті бір қысқа мерзімде ғана көтерілу деп есептеймін, бұл именно Brent бағасының көтерілуі. Екіншіден, жалпы мемлекеттегі экономикалық тұрақсыздыққа байланысты деп бірқатар пункттер көрсетті. Әрине, бұл ретте мен ұлттық банктің бұл базалық мөлшерлемесіне келісемін. Себебі жалпы осындай тұрақсыздық жағдайында базалық мөлшерлемені 9 деңгейінде қалдыру ол біз үшін оптималды. Ол біріншіден. Екіншіден, дәл қазіргі уақытта егер де біз базалық мөлшерлемені түсіріп тастайтын болсақ, бізде мынау Түркияның мысалы қарапайым көзге көрінеді. Өйткені Түркия уақытында 24%-дан 8.5%-ға 2 жылдың ішінде түсіріп тастап, тиісінше көптеген жалпы ұлттық қорынан өздерінің ақшаның, әрине бұл ретте біз қараймыз, жалпы экономикалық түсінікте сұраныс инфляциясы дейтін түсінік бар, ол нені білдіреді? Егер де біз базалық мөлшерлемені түсіріп тастайтын болсақ, тиісінше біздің қолданатын несиеміздің арзандай түседі. Енді түсінікті ғой, базалық мөлшерлеме төмендейді, азаматтар арзан несие ала бастайды, арзан процентпен. Окей. Тиісінше олар тұтынушы несиені алған кезде көп тауарды қолдана бастайды. Мәселен, көптеген техникаларды алады мысалы. И нәтижесінде бүкіл техникаларға дейтін сұраныстың артуынан оның бағалары өседі. Ал ол деген сөз инфляцияның өсуін алып келеді. Ал біздің базалық мөлшерлеменің негізгі мақсаты не болып отыр? Ол инфляцияны барынша қолдастау және де оларды өсіріп жібермеу. Бұл біріншіден.
Екінші тағы үлкен факторлардың бірі, ол инвестициялық климат үшін бізге қолайлы. Ол не деген сөз? Біздің мемлекетімізде келетін жалпы инвестициялық кірістіліктің, оның инвесторлардың келуінің қолайлы жағдай жасауына әсерін тигізеді. Ол деген сөз? Біздің теңгеміздің көтерілуіне әсер етеді. Себебі бізде базалық мөлшерлеме жоғары болса, ол азаматтарға беретін, жалпы инвесторларға беретін кірістілікте жоғары болып отырады. Осы моментте ескерген дұрыс. Және соның салдарынан ақша бізге көп келгендіктен біздің жалпы экономикалық дамуымызға да бір оң әсер тигізеді. Ал енді бұл бір жағынан енді әрине жоғары болғаны инфляцияны ұстап тұруға септігін тигізеді. Ал кәсіпкерлікке қалай әсер етеді, Әділет мырза? Кәсіпкерлер үшін базалық пайыздық мөлшерлеменің қандай деңгейде болғаны дұрыс? Дәл қазіргі жағдайда ұлттық банктің негізгі базалық ставканы ұстап тұрғаны ол тиімді өздері үшін, мемлекет үшін тиімді десе болады, үкімет үшін. Ал халыққа былайша айтқанда, негізі Жалғасбек айтқандай, ол әрине инфляция ұстау үшін бұл деңгейде 9-да ұстай беруге де болады. Бірақ егер біз инфляциямызды төмен деңгейге түсіретін болсақ, біз базалық ставканы төмен қарай түсіруімізге әбден болады. Байқасаңыздар, дамыған мемлекеттердің барлығында ұлттық банктің ұсынатын базалық ставкасы әрине өте төмен болып келеді. Өйткені бұл екінші деңгейлерге және де ломбардтарға, басқа да қаржылық ұйымдарға беретін несие осы базалық ставка арқылы кетеді. Яғни ұлттық банк осы ставкамен береді және де осы коридор 1% болса, осы арқылы береді, осы арқылы алады деген сияқты түсінік негізі бар. Сол себепті ал екінші деңгейлі банктерден одан алады заңды ұйымдар, жеке тұлғалар алады. Сол себепті бұл мемлекеттің қан айналымы сияқты, былайша айтқанда экономика жиі айналымда болуы үшін, тауар айналымы, қызмет көбірек айналымы болуы үшін міндетті түрде базалық ставка төменірек болғаны дұрыс. Бірақ қазіргі жағдайда біздің инфляцияны ескере отырып, біз мемлекеттің жалпы импорт тауарларға тәуелді екенін ескере отырып, бұл қазіргі жағдайда ұлттық банктің 9%-да ұстағаны ол мемлекет үшін тиімді. А бірақ кәсіпкерлер үшін шыны керек былайша айтқанда несиенің пайызы төмен болғаны әлдеқайда жақсы. Өйткені Қазақстандағы несие беру деңгейі пайызы өзі соңғы уақыттарда былай қарасаңыздар 30% пен 22%-ға төмендеп кеткен болатын. Бұл дегеніңіз яғни бізде несие алудың төмендеуі, көп халық тұтынушы несиені алуы мүмкін әрине, бірақ заңды тұлғалар өздері несие көп ала бермейтін болған жағдайға келді. Өйткені бұлар барлығы банкроттық жағдайға алып келеді. Олар өздерінің берешектерін көтере алмауы мүмкін банктің алдында. Сол себептен несиеге деген сұраныс азайса, ол мемлекеттің экономика үшін қауіпті деп есептеледі. Яғни жалпы кәсіпкерлер үшін базалық пайыздық мөлшерлеменің төмен болғаны дұрыс. Енді осы орайда Қазақстандағы халық үшін бір сөзбен айтқанда, Қазақстанның тәуелсіз Қазақстанның тарихында базалық пайыздық мөлшерлеменің деңгейлерін анықтаған едік. Қазір назарларыңызға сызбаны ұсынамыз. Ұлттық банктің ресми мәліметінше тәуелсіз Қазақстан тарихында базалық пайыздық мөлшерлеменің ең жоғары деңгейі 1994 жылы 300% болған. Одан кейін біртіндеп төмендеген байқауға болады. 55, 20.5, 16, 7.5, 11.7 және 2012-2013 жылдары ең төменгі деңгей 5.5%-ке түскен. Бұдан соң пайыздық мөлшерлеме түспеген 9-12% ортасында. Жалғасбекенде базалық мөлшерлемені есептеу үшін қандай экономикалық модельдер қолданылады? Негізінен бұл ретте Тоня дейтін жалпы инструменттердің бірі қолданылады, көп қолданылатын. Ол жалпы банктердің жалпы қаржылық операциясына сәйкес қаншалықты олардың тиімді жұмыс жасауына байланысты бір күндік есепті көрсеткіште орташа ақшаның жалпы қайтарымдық көлемі есептеліп, соның орташа мәні шығарылып отырады. Осы ретте Тонияның көрсеткіші қолданылады. Одан басқа базалық мөлшерлемеде тағы да ескеріп кететін нәрсе, ол инфляцияға өте қатты сүйенеді. Әрине инфляцияға сүйенген кезде есепке түгелеп, ол міндетті түрде ақшаның өзінің құнын, жалпы теңгенің құндылығын анықтауға да тікелей әсер етеді. Мәселен, базалық мөлшерлеменің төмен болуы
ол инфляцияның деңгейінен егер асатын болса, онда ол бір бөлек жағдай. Ал егер ол инфляцияның деңгейі базалық мөлшерлемеден жоғары болатын болса, ол жалпы ақша несие саясатындағы тиімсіз жұмыс жасауға алып келеді. Алдағы жылдары енді базалық пайыздық мөлшерлеме деңгейі қандай болуы мүмкін? Қалай ойлайсыздар? Бұл жерде ұлттық банк тарапы төменгі көрсеткішті айтып отыр, яғни 4-6 пайызды ұсынып отыр. Әрине, ол тағы да белгісіздік жағдайы. Және де бұл ретте ескеріп кететін нәрсе, ол тек қана инфляцияны түсіру ғана емес, жалпы экономикалық секторларды дамыту басты назарда ұстау керек деп ойлаймын. Себебі Әлет мырзаның айтқанындай, шынымен де кәсіпкерлікке базалық мөлшерлемен жоғары болу тиімсіз. Өйткені қазіргі кезде Қазақстандағы кәсіпкерлік бизнес ол өзінің қолында ақша қаражаттарын ұстамайды, және де олар үнемі операциялық жалпы ақша айналымға, яғни салып отырады, яғни операционный саласына көбірек ақша салады. Тиісінше олардағы барлық ақша қаражаттары операционкада жүреді. Тиісінше олар өзінің кәсібін кеңейту барысында және де оны тұрақтылық деңгейде ұстап отыру үшін ақша тарту керек болады. Ол не істейді? Кәсіпкер үшін екі бағыт болады. Біріншісі инвестор тарту, екіншісі несие алу. Так как базалық мөлшерлеме жоғары болғаннан кейін ол көп төлегісі келмейді, артық төлегісі келмейді. Сол себепті кәсіпкерлер үшін бұл несиені алу тиімсіз болады. Сол себепті инвесторларға жүгіну керек болады. Осы ретті алып қарайтын болсақ, әрине бұл кәсіпкерлік үшін біршама өзінің кері әсерін тигізеді. Ұзақ мерзімде әрине базалық мөлшерлемені төмендету өте қолайлы. Ал дәл қазіргі ситуацияда, яғни белгісіздік жағдайында біз базалық мөлшерлемені төмендете алмаймыз. Себебі біз кәсіпкерлікке әрине өзіміз үшін маңызды, бірақ толыққанды кәсіпкерлік үшін деп базалық мөлшерлемені төмендететін болсақ, жаңа айтып өткендей сөздің басында бұл сұраныс инфляциясына алып келеді. Ал сұраныс инфляциясын жаңа айтқандай, көп ұсынысалардан бағаның өсуіне алып келеді. Ал егер дәл қазіргі жағдай үшін бізде инвестициялық климатты дұрыстау үшін және де жалпы алдағы уақыттағы экономикалық хал ахуал анықталғанға дейін бізге бұл базалық мөлшерлеме тиімді болады. Әрине қаңтардың 25 күні келесі жылдың базалық мөлшерлеме тағы да анықталады. Алайда жалпы осы бір жағдайларды ескергеніміз жөн деп ойлаймын. Иә, менің білуімше ұлттық банк базалық пайыздық мөлшерлемені жылына 8 рет қарайды. Солай емес пе? Иә. Және өздеріңіз айтып отқандай, арнайы механизм арқылы белгілейді, оған әрине экономиканың көрсеткіштері тікелей әсер ететіні сөзсіз. Осы орайда біз Telegram каналымызда арнайы сауалнама жүргізе бастаған едік. Қазіргі экономикалық жағдайда базалық пайыздық мөлшерлеме қандай болуы тиіс? 68 пайызы қазіргіден едәуір төмендету қажет депті, 19 пайызы одан да жоғары болған абзал десе, 14% осы қалпында қалғаны дұрыс дейді, яғни 9% деңгейінде. Бұл енді біздің көрермендердің пікірі, сондай-ақ біз осы сауалға қатысты орыс тілінде де сауалнама жүргізіп жатырмыз. Оған қатысу үшін жалпы біздің күнделікті сауалнамамызға қатысу үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, төменде тұрған QR-кодты сканерлеңіз. Ол бірден сізді біздің әлеуметтік желімізге жолдайды. Ол жерде күнделікті тақырыпқа сай сауалнама болады, оған қатысып, өзіңіз қажетті пікірді қалдырып, және өз жауабыңызды таңдай аласыз. Ендеше белсенділік танытып жүріңіздер. Құрметті спикерлер, енді бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Бір түйгеніміз, жалпы қазіргі экономикалық жағдайда базалық пайыздық мөлшерлемені тым төмен де емес, тым жоғары да ұстауға болмайды. Оны сіздердің енді сөздеріңізден де түсініп отырмыз, және халық та осыны базалық пайыздық мөлшерлемені қашан да назарында ұстау керектігін айтып кеткіміз келеді. Енді